Altrimenti non so. Екі айнаны міндетті түрде төмендетіп қойып алу керек. Мұнда жоғары қажет емес, шама келгенше төмендеу болған жақсы. Негізінен бордюр детектордың линия төменде жатыр. Сол жақтыкі мына төмен баса төмен жүреді. Жоғары жанға қарай. А мынау сол жақтық айнаныкі. Төмен, жоғары. Өз үргілікке ыңғай келтіріп қарап алады. Мынау аварик. Аварик сол жақ бауырат, жоғары оң жақ бауырат. Қайттым. Моторымыз. Оң жағы газ, моторымыз. Сосын мынаны көрсетеміз міндетті түрде. Мынау R артқа жүреді, мынау нейтралка, мынау D драйв алға жүреді. Сосын мынау парковка. Так, команда бергенде, мына жерде команда бергенде 30 секунд тұрып қалуға болмайды. Ол тормозды оң аяқпен басады, сол жақ бауырды жағады, D-ға салады, ол тормоз жібереді. 30 секунд тұрып қалуға болмайды. Мына старттан шыққаннан кейін міндетті түрде поворотты айырып тастау керек. Қозғаларда міндетті түрде сол жақ поворотты жағып айыруды ұмытпау керек. Так, пешеходқа метр жарым, шамамен метр жарым келгенде тоқтау керек. Пешеходтың алдына келіп тоқтадық. Жүріп отыру керек скорост. 15, 10 жарайды. Так, екінші тапсырма мынау горка дейді. Тау. Бұған да келіп 5 секунд тоқтау керек. Так, бұл дұрыс, экстренный аварийный сигнализация дейді. Сіздің жылдамдығыңызды тексеру үшін сондай, бұл да тапсырма сондай. Бұл дыбыс берілгенде тормоз басып қалып, аварик қосып тастау керексіз міндетті түрде. Дыбыс өшкеннен кейін аварик. Келесі тапсырма 90 градус. Змейк мында көрініп отырады, көк свет жанып. Бордюрдің жанында 20 сантиметрдей шамамен детекторный линия дейді, қара шлангілер жатыр. Бұларды басуға болмайды. Басқан сайын 20 штрафный балл береді. Так, тағы бір ескертетін жай, қала сияқты емес, мұндағы светофор жасыл көп жанбайды. Азғантай 5-6 метрден жасыл жанып тұрса, ол үлгере алмайды. Жасыл азғандай жанады. Сондықтан асып болу керек. Грузовойдың змейкаларына кіріп кетуге болмайды. Басқа траектория кіріп кетсе, сразу 100 штрафный балл болады, тапсыра алмай қалады. Сондықтан жеңіл машинаның змейкасы жеңіл машинаның тапсырмасы болар бөлек. Мына алдымыздағы 90 задний парковка, мына грузовойдікі, мынау үлкен. Оған кіріп кетсең, сразу дисквалификация тапсыра алмай қалады. Жеңіл машинаға, жеңіл машина кіру керек. Так, открытымыз. Артқа парковка дейді, задний парковка. Машина кіріп келатқанда шама келгенше солға қарай алу керек. Егер
тақ ортамен келсе жасау қиында болады. Сол қарай келіп. Сосын міндетті түрде конус жартылай мына оң жаққа қарай бір кіру керек, оң жаққа қарай. Сосын та келіп тоқтайсыз да, аварик міндетті түрде аварик жағу керек. Эрға салдық. Сосын екі айнаны қарап отырып артқа кіру керек. Так, бұл жерде алға артқа беруге болады. Ешқандай қателік жоқ. Ең бастысы қарашылан келеді басталды. Зачтено. Так, зачтено деді, бұл тапсырма орындалды деген сөз. Аварияны сөндіреміз. Дыға саламыз. Шыға беруіміз керек болады. Знактарда бәрі қарап отыруға болады. Знактар көрсетіп отырады, қай жаққа жүріп отыру керек. Мына светофордағы знак уже бізге сол жақ бағытты көрсетіп, солға қарай жүруіміз керек. Сол жақ поворотты міндетті түрде қосып қойған дұрыс. Оң жақ қаласа. Қарсы бағытқа шығуға болмайды. Неге десең, грузовой басқа да машиналарда біздер қосарлатып жібереміз. Соқтығысып қалуы мүмкін. Железный дорожный переезд. Бұған міндетті түрде бұған да тоқтау керек. Бес секунд өтсе жарайды, қозғала беруге болады. Тез газ, тез тормоз беруге болмайды. Ақырын ғана. Так, мына тапсырма бұл 40-тан кейін уже біздер скоростты көтеруге тура келді. 20-ға жақындағанда азайтып жаймыз. Келесі тапсырма параллельный парковка дейді, жанмен кіретін парковка. Бұл жерде үш парковка бар, қайсысын таңдаса да өзі біледі тапсырушы. Ең бастысы алмен кіріп кетуге болмайды, алға беріп артпен кіру керек. Міндетті түрде аварияны жағу керек. Эрға саламыз. Артқа кіреміз. Зачтено. Зачтено деді, ол дұрыс деген сөз. Қойылды. Тапсырма орындалды, аварияны сөндіріп тастаймыз. Дыға саламыз. Шығамыз. Өйткені 2 минут уақыттан кейін штрафный балл кетеді әрбір заданияға. 90 градус болсын, задний парковка болсын, параллельный парковка де 2 минуттан кейін штрафный балл кетеді. Шама келгенше тезірек жасаған жақсы. Оң жақ поворотты қосамыз, бұл үнемі жасыл жанып тұрады, өзгермейді. Оң жаққа қосып жүре береміз. Соңғы финиш, оң жаққа поворотты қосамыз да, тіке жүре береміз.